Украина милли хавсылық ве мудафа шурасы Қырым ишгалден азат етілу стратегиясына таздықлады. Бұны хавсызлық шурасынан кәтебі Алексей Данилов топлашуудан соң хабер етті. Оны сөздеріне көре Весеханы бір ел девамында азырлыханлар. Ишлерге меджлисте джелп етілді деп қайд етті. Ләкен меджлис рейсі Рефа Чубаров бұ вақияны изатламай жағыны білдірді. Фейсбук сайфесінде язы япмаға ишандырды. Алексей Данилов стратегияны Қырымны ишгалден азат етілу йол харитасы дей. Ләкен стратегияның инжеліклерін ачықламады. Тек Весеха ачық олажағыны білдірді ве стратегияның инглес тілінде нұқсасына Украинаның ғарып іждешлеріне еллай жақы кенлер. Це буде відкритий документ, всі зможуть з ним найближчим часом ознайомитись. Більш того, ми прийняли рішення на засідання Ради безпеки і оборони. Він буде мати офіційний переклад англійської мови, що дуже важливо сьогодні в сучасних умовах. І всі наші партнери отримають цей документ найближчим часом англійської мови. Цей документ буде відкритий. Ишгалжилер Эльвира Метовна Курхузмага тырыша. Сабадан Судах регионал меджлисының рейсіне ишгалжи полис хадимлері келген. Бизнеса аққында сурағанлар вяқ меджетте ерлешкен экстремизмнен күреш меркезіне давет еткенлер. Оны санкедерсін ясақ етілген тешкілятқа пара айырғанында шеклейлер. Сөз меджлис аққында кете. Ишгалжилер Қырым татар халқының темсілжі органы 2016 сенесі экстремистик олырақ танып ясақ еткенеді. Ама бұ күнге қадар Региональ меджлис азалары ве йол башчыларына қорқызувнен келмейділер. Эльвира Метов ишгалжи полис хадимлерінен кетмектен вазгечкен. Айтқанына көре қазанған параларына айлесы ве хайрия ишлерге масраф ете. Региональ меджлис йол башчылығы вазифесінден тек халқ істесе кете білгенні хабер етті. Олар приглашение верділер, чтобы мен Ақмешіте барачақ екенім против террористической какой-то организации или экстремистические организации. Мен дедім, бармайжам. Кәйтлерін де алмадым. Дедім, мен енді 82-тен адам үйгелерді кезмейшем онда. Стесеңіз, келіп арестоват етіп алып кеттіңдер. Вот. Олар меджлис, запрещен организация дейіп сорады менден. Ну, для вас, может, запрещен, а я, дедім, являюсь действительно на сегодняшний день председатель регионального меджлиса. Меня народ избрал. И я от этого не отказываюсь. Если народу я надоем, пускай скажет, я откажусь. Вот. Вы деньги посылаете в меджлис, дейп сорадуона. Я сам нуждаюсь сейчас в деньгах, дейдам. Не то, что кому-то посылать. И вообще, пускай меджлис меня посылает. Чем я буду посылать? Я никуда не посылаю. Я свои деньги расходую в другие мероприятия. 2019 сенесі Эльвира Метовны ишгалжилер қанунсыз силе алып сақламасында қаба атлады. Тенту девамында онан шахси музейінден алынған экспонатны атыжи силе олырақ таныдылар. Эльвира Метов бұ музей экспонатларына Қырымға қайтқанындан берілі топламақты. Ишгалжилер тұтып алған экспонатлар арасында қадеми силе, мирзақ, оқ ұджылары, балта, пчақлар ве чалышмаған револьвер бар еді. Сияси мабу Самет Сулейманов махкемеге джелп етілген гызлы шаатны таныған. Русияның Дженибербе махкемесінде сөзде 3-ші бақшысыра терроризм давасы бақылмасы девам етмекте. Сулеймановның сөздеріне көре бұ Константин Тумаревич. Обырқач ел евелсі Балтық девлетлерінден Қырымға келіп ерлешкен. Шымдоны ФСБ мусульманлар арасында оператив тедбірлер кечірілмесінде қоллана екен. Тумаревичның шаатлығы эсасында бақшысырайда тұтылған бірчоқ Қырым татары терроризмде хабатланып махкум етілді. Государственное обвинение продолжило представлять свои доказательства. И сегодня был начат допрос свидетеля под псевдонимом Керимов, так называемый скрытый свидетель. Мой подзащитный Амет Сулейманов категорически опознал в нем латыша Константина Тумаревича, который уже являлся скрытым свидетелем по делу второй бахчисарайской группы, так называемый штатный скрытый свидетель силовых структур. Бір елдан берлі ақырабасына көріп оламайлар. Сөзде 3-ші бақшысырай терроризм дабасынан мабуслері апске алынғанына бір ел олды. ФСБ хадимлері 2020 сенесі мартының 11-інде бақшысырайда Қырым татарларының евлерінде
полис тарамаларны кечерып дёрт қырым татары. Аға қардаш Осман ве Сейтумер Сейтумеровларны, уларнан дайысы Рустем Сейтмеметов ве юрек хастасы олған Амет Сулеймановны яқалады. Ижгалжелер махкемесі Аметны ев апсынде қалдырды. Қалғанлары СИЗОға ташланды. Эпсыны Хизбут-Тахрир гелақасы бар деп терроризм ве Русияда акиметны кучнен запт етмейін тұлубында қабатлайлар. Кечкен сене сонында мабюслеріні Ростов СИЗОсына кечерділер ве даваны Русияның Женебер ве махкемесі бақы башлады. К нам не разрешаются свидания, нам не разрешают заходить на судебные заседания, нам запрещены звонки. За этот год заключения в СИЗО, в спецблоках, в карантинных камерах у ребят очень сильно подорвалось здоровье. Медицинского обслуживания, лекарств им не дается, не обеспечивается. То, что мы им отправляем, большинство лекарств им не передаются. Мой муж находится под домашним арестом. У моего мужа ряд хронических заболеваний. Но пережив стрессы, эти хронические заболевания обострились. Он очень сильно переживает за свою семью, за своих детей, за меня, так как вся ответственность в доме и за ней легла на мои плечи. Я 360 дней не видела мужа. Это получается ровно год. Но мне в сентябре месяце дали разрешение, чтобы увидеться с мужем на территории в СИЗО, это в Симферополе. Но я не могла использовать свое заявление, учитывая тот момент, он попал на карантин. А в ноябре месяце его вывезли на территорию Ростова. На протяжении года идет борьба. Также буду продолжать борьбу до того момента, пока Рустем не вернется домой. Уйдырма терроризм, қабатлавы исасында Ермаданың тамыр халқына ашыламаға істейлер. Бұнда қырым-татар фаалилері ве милли әрекет іштіракчілері мен. Ескі қырым ве жыварындаки койлерді яшаған ақсақалылар халқа қарышы кечірілген репрессияларына тақбих етіп, халқа мұраджатта бұлынды. Айтқанларына көре, Русия Ермаданы ижғал етместен әвел тыншылық еді. Шымды есе кімнің евінде невбетеки тінту фуладжағына білместен яшамақталар. Ама репрессияларға бақмадан сиеси мабуслерінің қуранталарына ярдым етмеге девам етеджеклеріні білдірділер. 7 лет не прекращаются репрессии над крымско-татарским народом. 7 лет уже сажают ни в чем не повинных людей. Около 100 человек посадили. Обвиняло стариков уже в терроризме, которым по 58-60 лет. Их сажают в тюрьмы по 18-19 лет. Түркия, Русия ижгалінден себеп Ярмаданы терк етмеге мечбур олған қырым татарлары үшін 500 квартира құрылжылығыны башлаты жақ. Акимиетлер ара аңлашма Владимир Зеленский кеченлері Түркиеге барғаны вақыт имзаланды. 200 квартира Николаев, 200 квартира Херсонда құрылажақ ве 100 квартира Киевде. Түркия президенті Реджеп Тайып Эрдоған қайд еткеніне көре, көчмеге мечбур олған қырым татарларының яшайыш стандартлары юкселмесі үшін бұ айлеви ве тарихи борчтыр. Зеленскийның сөздеріне көре болиха түрк ве украиналарны да бірлештіре. Түркия Киевде бұйық жұма жамиде құрмаға планлаштыра. Алейха шымды да музакере басамағында. Украина президентінің офисінде қайдеткенлеріне көре имзаланған аңлашма ұқықы аспектлеріні ве мескен құрылыш меселесінде ижбірлік механизмлеріні тайынлеген. Ана ватанларыны терк етмек зорунда калан Кырым Татары кардешлерімізін hayat стандартларынын iyileştirilmesi bizim için tarihi ve insani bir mesuliyettir. Kırım Татары soydaşlarımız için konut ve cami inşası projelerimiz mevcuttur. Konut projesine ilişkin olarak az önce ilk somut adımı atmış olduk. Cami projesinde de yakın zamanda ilerleme kaydetmeyi ümit ediyoruz.
Хочу подякувати президенту Ердогану і за готовність долучитися до формату «Кримська платформа», взяти участь у її інавгураційному саміті 23 серпня в Києві. Якщо це станеться, ми будемо вам дуже вдячні. Мені здається, що це стане потужним сигналом, що Україна та її партнери рішуче налаштовані в питаннях деокупації українського півострову і захисту прав українського та кримсько-татарського народів. Сабыр, Багышлав и Бірлешув айы. Мусульманлар үчін мұқаддес Рамазан айы башланды. Чоқча ибадет япуф и ораза тұтуф айыдыр. Ай девамында мусульманлар фікірлеріні темізлеп, хайыр ішлер япып, гюнахлары бағышланмасы үчін Аллахқа дуалар етмелі. Векун девамында аш ве сувдан вазгечмек керектір. Баллар, ахырайықлы қадынлар, хаста ве елджылар ораза тұтмақ мечбуриетінде дегел. Ама чаресі олғанлар табыле. Рамазан айы бүгін апрелінің 12 күні ақша Яңы ай доғанынен башлана. Ақша мұсылманлар бұрынжы тәравих намазларына қылажақ. Сабадан ісе енді оразалы олмақ керектір. Рамазан айы тахминен майысынан 13-де ораза байрамынен екінленеджек. Пиғамберіміз алейсалсам айтты ки, егер де бұрысы яланы бірақмасы, жайлігіні бірақмасы, оның не ашыны бірақмасында, не суыны бірақмасында Аллахын ихтиячы йоқты. Рамаза айынында мусульман үчін не апмағы? Бұл Куран-ы Керімні хатым етмеге. Не үчін? Чүнкі Аллаху Таала өз китабында айта ки, шахру Рамаданы лэзи юнзилә фихил Куран. Рамазан айында китабы Куран-ы Керім индірілді. Бұл айда мусульманлар тырышмақ керекілер бұл китабыны баштан сонна қадар оқымаға хатым етмеге. Қайд етіле ки, Рамазан айында Пейғамберіміз алейхиссалам дәа да жүмертілі еді. Ве білеміз ки, Пейғамберіміз алейхиссалам айта еді ки, сіздің бұрысы әрдайым, ән азындан ярым хурманен білі олса, өзіну джейіндемден құртарсын. Яни, мен не демек істедім? Демек істедім ки, бұна иснаден. Мұйым дегел, хач сен пара сарф етеджексін Аллах йолында. Мұйым олған ниетіңдір. Рамазан insanlar birbirlerinin birleşkenini gösterir. Birlikini gösterir. Bu çok önemli. Ve tek Ramazan ayı değil. Ramazandan sonra da bu Ramazan ayında insanlar birbirlerinin daha sık olganları, yakın olganları hayatta devam eder ve bu zor yaşayışta insanlar birlik olganında o gündeki olgan meseleleri çözmesi biraz kolayca gelir. Рамазан айы башлағаны мұнасебеті іле Қырым татар сиясы мабуслерінің ақрабасы чечек ве бақшышлар алды. Қырым бірдемлігінде хабер еткенлеріне көре баллары уйдырма қабатлаулар бойынша Русия түрмелеріне ташланған ана-бабалар қол тұтып ве қайғыруға мұқтажылар. Все, что может дать в этом сложном мире, мире полном испытаний, один человек другому, это немного заботы и немного тепла. И мы надеемся, что сегодня мы согреем наших общих родителей, которые сейчас в разлуке со своими сыновьями, и обязательно увидим день, когда они вернутся домой. И мы очень хотели бы, чтобы весь месяц Рамадан двери этих семей не закрывались, и они чувствовали заботу своего народа рядом. Рифа Чубаров ханизбетен уйдырылған жинайдава черчевесінде зарар көргені кібі танылған кіші Чубаровны білмей екен. Бұны меджлес рейсіні махкемеде тағдым еткен адвокат Александр Асокин хабер етті. Даваны Қырымның Юқары Рус махкемесі бақмақты. Бүгін имайджи тарафы жел петкен шаатларыны сұрғыдан кечірменге девам еттілер. Ижгалжелер Рифа Чубаровны 2014 сенесі февральның 26-сында Қырым парламент огынды кечірілген Украина топырақ бүтінлігі митингінде қалыбалықлар тешкіл етмесінде қабатлай. Бүгін шатылқ еткен үч кіші меджлес рейсінің әрекетлері зорбалық тоқтатылмасы үшін япылғанны қайдеттілер. Митингте инсанлар әзілмесіне автобусларнен кетірілген Русия тарафдарлары себепчі олды деп қайдеткенлер. В ходе допроса потерпевший пояснил, что никаких претензий к Чубарову Рифату Абдурахмановичу он не имеет. Больше того, он не знает, кто это вообще. Соответственно, никакой информации о том, что кто-либо организовал вот ту давку, которая была 26 февраля 2014 года возле здания Госсовета,
этой информацией он не обладает. Ишгалчилер Меджлис рейсіне незбетен 2 мадде бойынша жинай дава башлатты. Кутлеби қалабалықлар тешкіл етілмесі ве Русия топырақ бұтынлігіні бозымаға чағырулар япты деп. Сөзде махкеме кечкен сене июль айында даваны бақы башлаған еді. Ишгалчилер кезлевде қадеми мусульман мезарлығы устынды тайлақ. Каток құрачақ топырақ дамартысы тарафында тартышмалар бірқа чайдан берлі девам етмекте. Ерлі қырым татар жемаатшылығы нашлар устынды құрыжылыққа қаршы чықты. Башташлар қырым татар халқы сұрғын етілген сон йоқ етілген. Ишгалчилер әкемиетінің баш назир муавина Евгений Кабанов қайдеткенне көре, анда іч бір мезарлық йоқ. Айны Кабановқа айт олған шыркет құрыжылық ішлеріні алы бармалы. Тарихи весіқай Се буйерде мусульман мезарлығы олғанны таздықлай. Ишгалчилерінің қанунларына көре біле құрыжылық кечірілмесі ясақтыры. Кезлевнің ишгалчилер әкемиетінің елбашшысы Роман Тиханчук айтқанына көре узлашма вариантын тапқанлар. Бош олған топырақнан бір қысмына сквер үчін айрачақлар, қалғанында есе Эббір спорт комплексі құрылачақ. Лондон, Берлин, Прага, Викишиневта. Русь елчиліклері янында Крымда қанусыз тұтылған журналист Владислав Есепенкаға қол тұтов пикетлері кечірілді. Инсанлар Радио Свобода мұхбірінің омыр арқадашының чағыруына сесленіп чыққан. Елчілік огыны фуаллер Украина байрақлары ве Крым Украина кібі язылу шиарларнен келді. Есепенканы ишгалчилер Тарас Шевченканың доған күніне бағышланған тедбірде іштірак еткенінден сон тұтты. Оны қанусыз силя сақламасы ве жасуслықта қабатлайды. Украинада кешкен күн девамында 7856 инсанда коронавирус хасталығы белгіленді. 5355 хаста түзелген, 287 инсан хасталық ағырлашмасы нәтижесінде вефат еткен. Яңы хасталарының ең чоқ сайысы Днепропетровск, Харьков, Львов, Киев вилаятлары ве Киев шәһәрінде қайд етілді. Үкімет сатын алған коронавак вакцинасы вилаятлар бойынша тарқатылған. О керекті сынаулардан кечті дей сағлық назиры Максим Степанов. Коронавак – це інактивована вакцина, тобто на основі вбитого вірусу. Ми живемо поруч з інактивованими вакцинами десятки років. Найвідоміша всім мамам в Україні – АКДС від дифтерії, коклюшу або українського кашлюка, стовбняка або правця. Вони також інактивовані. Ці вакцини безпечні, дієві і стабільні, та не вимагають особливих умов та низкотемпературного зберігання. Ишгал етілген Крымда 129 COVID-19 хастасы белгіленген, да 7 кіші хасталық ақырлашмасы нәтижесінде вефат етті деп есабат бере ишгалчилер әкімиеті. Джебеде да бір Украина мудафаджысы еляк олды. Ос штабында хабер еткенлеріне көре аскер душман куршынындан алған яралардан вефат еткен. Украина тарафы бұны ОБСЕ темсілжелеріне білдірген. Ишгалчилерінің әрекетлері душман күчлері атешкес режимыны бозмаға девам еткенні таздықлай бұне берабер, Русия тарафы атешкес режимыны риает етмейджегіні білдірді. Яқшы олғанын естеділер ама әр вақыт олғаны кі болды. Ишгалчилер Керит шері алман фашистлерінден азат етілуінен 77-ші еліғыны топлар атуынен қайд етті. Деңіз лиманында 2 гаубица тертібатыны керлештірділер. Атышқа әмір берілгені вақыт гаубицаларының бірі атып оламады. Тек 2-ші інтілуінен деңіз тарафына атып олдылар. Топ атышуы ғұрылтсіден арабаларының сигнализациясы чалышы башлады. Чевречетте әвлерінің вез заводынан жамлады. Құрылған. Ерлі сәкінлер қайдеткенне көре, бөле байрам атышуларындан сон пенджерелер тамерленмесі ерлі әдетке чевірілді. 1 снаряд. Огонь!